көрдік, көңіліміз тойды. Қазақтың бір әдемі сөзі бар ғой, 30 күн ойын, 40 күн тойын деген. Мінекей, бір галочка ұрып отырыңыздар, Ханзе әпкемнің шаңырағына барып жуасыздар ертең. Қарлығаш әпкемнің шаңырағына барып жуасыздар, Құдай қаласа. Ал біздің Нұрила құдағиымыздың сый сияпаты. Фотограф жігіттер бар ма арамызда? Фотограф жігіттер бар ма, жоқ па? Бар болса шаңырақ болыңыздар, суретке түсіп алайық. Әмин, біздің аналарымыздың жасын берсін, жарқын жолын берсін. Рахмет, алғыс білдіреміз. Енді қымбатты аналар, өздеріңізді жайлы орындарыңызға шақырамыз. Жақсылап. Фотограф келді ма? Келе қойыңыз. Нұрила құдағи, сіз келіңіз. Айгүл әпке, Қарлығаш әпке мен Ханзе әпкені орталарыңызға алыңыздар. Бір әдемі естелікке суретке түсіңіздер. Бүгінгі күн, ертеңгі күннің тарихы деп жатады. Бүгінгі бесікке салу рәсіміміз әлі аяқталған жоқ. Дегенмен де біздің бөрте қызымызды өз құтты мекеніне жайғастырды. Апаларымызға алғыс айтамыз. Қазір өздеріңізге мәлім, алтыннан да қымбат уақыттың заманы, өздерінің алтын уақыттарын бөліп,